тікелей ферде жаңалықтар қару жедел профилактикалық іс саясында аясында бес мыңнан астам қару тексеріліп 120 жиырма құқық бұзушылық анықталды сондай ақ заңсыз айналымнан 27 жеті дана қару тәркіленген қаруды сақтау ережесін бұзған 38 азаматқа сонымен бірге қолындағы қаруын тасымалдау тіркеу ережелерін бұзған 55 бес азаматқа әкімшілік шара көрілген мәселен 17 жетінші ақпанда түнгі сағат жиырма шамасында балаби ауылының шетінде күдік тудырған 38 жастағы тұрғын өзімен бірге ешкістер істер органдарында тіркеуде жоқ бір ұңғылы 12 екінші калибрлі аңшы мылтығын алып жүрген анықталды мұндай дерек сырдария ауданында да тіркелді аудан тұрғыны 16-ші калибрлі бір ұңғылы аңшы мылтығын үйінде заңсыз сақтаған қазір қос терек бойынша әкімшілік қаттымы рәсімделіп сотқа жолданған